Премьер-министр Мухаммед Калай Абылгазиев қызматтық міндетін атқаруға ерешті. Мухаммед Калай Абылгазиевті премьер-министр қызматына дайындалушы туралы президент Сооронбай Жээнбековтің жарлығын президенттен аппаратының жетекшісінен бірінші орынбасары Досалы Эсеналиев оқып берді. Өкімет басшысын қызмат орнына таныстыру іс-шарасына жоғарғы кеңестің төрағасы Дастан Жумабеков және жоғарғы кеңестің парламенттік фракцияларының лидерлері қатысты. Премьер-министр Мухаммед Калай Абылгазиев, президент Сооронбай Жээнбековқа және парламент депутаттарына ишеним көрсеткендігі үшін разычылық білдіріп, елдің және өлкенің гүлдеп өнігіші үшін өкіметтің нәтижелілігін қамсыз қылуға барлық күш әрекеттерін жұмсарына ишендірді. Министр Нуромасаров, Низапоган Горозалиев.